Бүгінде Шымкентте 32 мектептің құрылысы жүргізілуде. Оның ішінде 20 мектеп жыл соңына дейін пайдалануға беріледі. Қала әкімінің бірінші орынбасары Шыңғыс Мұхан бастаған салаға жауаптылар білім нысандарының жаңа оқу жылына дайындығын пысықтады. Құрылыс барысын әріптесі Мақпал Рыспаева баяндайды. Жұмысшы топ алдымен 9 тұрғын алабында орналасқан нөмірі 120 жалпы орта мектепке барып, 300 орындық қосымша оқу корпусының құрылысын көрді. Айта кетейік, мұнда бүгінде құрылыс жұмыстары 80%-ға аяқталған. Шілде айынан бастап абаттандыру жұмыстары жүргізіледі. Білім ғимаратын уақытында тапсыруды ескерткен Шыңғыс Жұмабекұлы құрылысшыларға еңбек қауіпсіздігін сақтауға да ерекше мән беруді тапсырды. Сайрам тұрғын үй алабына аумағында орналасқан жалпы алаңы 3,5 гектарды алып жатқан 120 орындық білім нысанының қосымша құрылысы да қызу жүргізілуде. Құрылыс барысына қаныққан қала басшысының бірінші орынбасары ең алдымен материалдардың сапасына ден қоюды жүктеді. Қандай проекттер бар, сол проекттерін бәрін өзгерту керек, дұрыс есіп қою керек, добротный жақсы есіп қою керек. Бағасын көтергізу керек. Қалай салып жатырсыздар? Сіз айтыңызшы, қай жеріне келді, қанша пайыз орындарыңызды қашап бересіз? Қазіргі таңда жаңа 90% жұмыстары былай бітіп тұр құрылыстың. Августтың ішінде тапсырамыз. Сондай ақ қала әкімінің бірінші орынбасары мердігерлерге ғимаратты әрлеу жұмыстары кезінде дизайнер мамандармен тығыз байланыста жұмыс жүргізуді тапсырды. Сайрам шағын ауданындағы 300 орындық мектептің құрылысында көзбен көрді. Құрылысшыларға өндірістік кеседен кешікпей білім ғимаратын 1 тамызға дейін тапсыру қажеттігін ескертті. Шымкент қаласының әкімі Мұрат Дүйсенбекұлының бекіткен жоспарына сәйкес біз осы 25-ші жылға дейін Шымкент қаласында 72 мектепті пайдалануға беруіміз керек. Сол уақытта қаладағы 3 ауысымды мектеп мәселесі және апатты мектеп мәселесі толығымен шешіледі. Жергілікті әкімдіктің басты мақсаты білім сапасын арттыру. Білім сапасына келген кезде инфрақұрылым ең маңызды дүние, содан кейін мұғалімдердің біліктілігін арттыру. Осы екі бағытта қазір қызу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бұл Сайрам тұрғын алабындағы Яссауи жекеменшік мектебінің ғимараты. Бұл аумақтағы екі білім ошағында да бала саны шамадан артып кеткен. Үш ауысымды оқыту қаупін алдын алу үшін заманауи талапқа сай бой көтерген 470 орындық жекеменшік мектепті жаңа оқу жылына іске қосу жоспары тұр. Өткен жылмен салыстыратын болсақ, биылғы жылы 17 мың бала мектепке артық бала келеді деп жоспарланып отыр. Жалпы осы жұмыстардың нәтижесінде биылғы жылы осы 14 үш ауысымды мектептің саны 9-ға, бір апатты мектептің мәселесі толығымен шешіледі деп отырмыз. Әрине осы 5 жылға жоспарланған құрылыстың есебінен 2023 жылы үш ауысымды мектеп мәселесі толығымен шешімін табады деп жоспарлап отырмыз. Мемлекет бізге барлық жағдай жасады, мысалы жерді бізге арзан берді, кредит берді, кредиттерге біз соны кәсіпкерліктің даму программасы бойынша, атамекен бағдарламасы бойынша біз осы мектепті жөндеп біткізіп бітірдік. Құдай қаласа 1 сентябрьден бастап біз осы ашыламыз. Жыл соңына дейін қолданысқа берілетін 20 білім ошағының 4-і мемлекеттік, қалғаны жекеменшік. Жалпы 3-ші мегаполисте жылдан жылға халықтың демографиялық өсімі байқалуда. Сәйкесінше білім нысандарына деген сұраныс артып келеді. Есесіне еліміздегі жеке инвесторлардың есебінен салынып жатқан мектептер саны бойынша бүгінде Шымкент көш бастап тұр. Мақпал Рыспаева, Талғат Елеубеков, Асылбек Мансұрхан, жаңалықтар.